Қайырлы күн. Эфирде БКМО жаңалықтары. Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде филология ғылымдарының кандидаты, доцент Николай Сергеевич Жигалиннің 75 жасқа толу мерейтойына орай ғылыми тәжірибелік семинар өткізілді. 30 қараша күні Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде филология факультеті орыс филологиясы кафедрасының ұйымдастыруымен филология ғылымдарының кандидаты, доцент Николай Сергеевич Жигалиннің 75 жасқа толу мерейтойына орай синтаксистің кейбір мәселелері атты ғылыми әдістемелік семинар өткізілді. Николай Сергеевич Жигалин ұзақ жылдар бойы университетіміздің ұстазы болып еңбек етіп келеді. Ол тамаша педагог, тәрбиеші, білікті маман, ізденпаз ғалым. Облысымыздың көптеген орыс тілі мен әдебиеті мамандары сол кісінің дәрісін тыңдап өскен, білім нәрімен сусындаған. Ғылыми әдістемелік семинарға университетіміздің әкімшілігі, профессор-оқытушылар құрамы мен студенттер қауымы қатысты. Сонымен қатар, айтулы шарадан қалалық мектеп мұғалімдері де тыс қалмады. Семинар мәжілісі педагогика ғылымдарының кандидаты, доцент Латыпова Рима Хамитовнаның мерейтой иесінің танымдық биографиялық шолуымен ашылды. Семинардың көтерген мәселесі синтаксистің зерттелуі және оқытылу жайы болды. Бұл мәселені көтеріп, филология ғылымдарының кандидаты, Батыс Қазақстан инженерлік технологиялық университетінің доценті Қайыров Асан Бақыйұлы, филология ғылымдарының магистры Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті оқытушысы Седова Елена Андреевна, орыс тілі мен әдебиеті мамандығының магистранты Ирсекеева Анна Федоровна арнайы ғылыми баяндама оқыды. Семинар қатысушылары белсене қатысып, практикалық мәселелерге қатысты сұрақтар қойды. Сол сияқты мерейтой иесін құттықтай келген әріптестері, шәкірттері сөз алды. Олардың ішінде Заварзина, Терещенко, Талецкий және тағы да басқалары болды. Мерейтой иесін университет студенттері де құттықтаусыз қалдырмады. Ән салынды, би биленді, қойылымдар қойылды. Семинар Николай Сергеевичтің шексіз ризашылығымен, жүрек жарды ілтипатымен аяқталды.